Балалар, мен сіздерге бүгін ертегі оқып берейін. Барлығымыз мұқият тыңдайық, иә? Ертегі жақсы көресіңдер ма? Тамаша. Бүгінгі ертегіміздің аты Қарлығаш пен Дәуіт. Бір қарлығаш жардың қуысына ұя салыпты. Қанаты қатпаған балапандары анасы азық әкелуге кеткенде шыдамсыздана күтумен болады екен. Бір күні балапандары жемекке қарлығаштың ұясына жылан өрмелеп шыға бара жатыр еді. Мұны көрген қарлығаш аспан мен жерді шарлап, шыр-шыр етіп балапандарын қорғаудың амалын іздейді. Көкектің көмек сұрап барса, бүркіт қонаққа шақырып еді. Соған барғалы жатырмын, уақытым жоқ дейді. Одан шығып қарғаға барса, үйленгелі жатырмын, мазамды алма дейді. Қарлығаштың амалы таусылып, шырылдап ұшып келе жатты. Бір кезде Дәуітті көрді. Дәуіт қарлығаштың шыр-шыр еткенін дауысын естіп, «Достым, неге зарлайсың?» деп сұрайды. Қарлығаш, «Жауыз жылан балапандарымды құртпақшы болып, ұяма өрмелеп жетіп қалды. Содан не істерімді білмей ұшып жүрмін» деп көзінің жасын төгіп жібереді. Дәуіт, «Олай болса, мені жеткіз тезірек» дейді. Қарлығаш қанатын тосады. Дәуіт қарлығаштың жотасына шығады. Көзді ашып жұмғанша ұясына жетеді. Жылан ұяға тақап қалған екен. Дәуіт пен қарлығаш енді бір сәтке кешіксе, балапандардың көзін жойып, жұмсақ ұяда масайрап ұйықтамақшы екен. Дәуіт жыланның екі көзін ағызып жібереді. Жауыз жылан сылқ етіп жерге құлап мерт болады. Дәуіттің ерлігіне сүйсінген қарлығаш онымен ойнамас дос болады. Содан бері талай заман өтсе де, екеуі бір ұяда тұрып, бірге өмір сүреді екен. Ертегі ұнады ма сендерге? Ұнады. Ендеше келесі кездескенше қош сау болыңыздар.